Қазақтың жері кең, жайылымы мол. Қара жердің қадірін білетін адамға бұл алтын қор. Өкінішке қарай еліміздің осы аграрлық әлеуетін кәдеге жарата алмай. Инвестициялық ахуалына шетелдік бақуаттыларды қызықтыра алмай отырмаз. Все международные финансовые институты в один голос говорят. Барлы халықаралық қаржы институттары Қазақстанның аграрлық әлеуеті зор екен біра узан айтады. Бірақ ол сөз күйінде қалып отыр. Демек, біз нашар басқарушымыз. Басқаша орынды жасай алмаймыз. Біз алдағы 5 жылда ауыл шаруашылығына нақты серпіліс жасауымыз керек. Бұл ретте дамудың бағыт-бағдары айқындалуы тиіс. Вы слышите эту задачу? Реальный прорыв в сельском хозяйстве. Жер несібесінің экспорттық әлеуеті зор. Осы ретте ауыл шаруашылығы өнімдерін молынан шекара азыру үшін мемлекеттен 100 миллиард теңге бөлінбек. Үкіметтің міндеті қаражатты дергезінде бөлу, экспортты арттыру. Бұл саладағы жағдайды біз өздерінің экспорттық нарықтары бар, капитал ғана емес, жаңа өндіріс және өндеу технологияларына, сондай-ақ біздің өнімді танымал болған әлемдік брендтердің белгісімен экспорттау мүмкіндігіне инвестиция салатын трансұлттық компаниялармен ірі өңдеушілерді тарту есебінен түбегейлі өзгерте аламыз. Елімізде инвесторларды магнитше тартатын қолайлы жағдай жасалуы керек. Бірақ сала немесе өңір басшысы ауысқан сайын шарттар да мың мәрте өзгермеуі тиіс. Себебі қолдау тетіктерінің тұрақсыздығы инвестиция иірімінің тереңдеуіне тұсау болады. Сөйтіп агробизнес тартымдылығын жоғалтады, табыстылығын төмендетеді. На данный момент 128 проект. Жыл басталғалы шетелдік капиталдың есебінен іске асыруға әлеуетті 128 жоба анықталды. Оның дені тамақ өнеркәсібі, ауыл шаруашылық техникасы, агрохимия және тағы басқа салаларға бағытталған. Шетелдік капиталдың көлемін көбейту үшін шілде айының соңына дейін елдің барлық өңірінен инвесторларға арналған фронт кеңселер құрмақпыз. Шетелдік бизнесменге қажет құжат жұмыстардың барлығы осы жерде шешілмек. Қазақстан аграрлық индустриялық ел. Осы ретте үкімет ауыл шаруашылығы саясатын ілгерілетіп, қолдау шараларын ширату керек. Бірақ бұл жұмыстар да бұған дейін талай министрдің орындалмаған уәдесі мен керексіз болып қалған бағдарламаларының кебін құшпауы тиіс деді президент. Армангүл Тоқтамұрат, Ұлттық арна.